Мәңгілік ел пойызы Шалқар станциясына келіп жетті. Мұнда дәрігерлер 500-ден астам тұрғынды медициналық тексеруден өткізді. Әсіресе ата-аналарын, балаларын педиатрларға тегін қаратып алуға асыққан сыңайлы. Ал тұрғындардың бір бөлігі жылжымайтын мүлік орталығы мамандарының көмегімен құжаттарын дұрыстап, үй жайға қатысты көптеген кеңес алды. Жалпы делегация мүшелері Шалқар станциясында шамамен 4000 адамды қабылдап үлгерді. Біз енді мақсатымыз біздің көңіліміз жаңағы халыққа қызмет көрсету, шешілмей жүрген шаруаларды шешіп беру. Сол қазір міне таңғы 8:30-дан бері халықты қабылдап жатырмыз. Біз өзіміздің әріптестерімізге осы жердегі жергілікті атқарушы органдарына жаңағы шешілмеген сұрақтардың бәрін түйінін шешіп, соны нұсқау беріп жатырмыз.